2015 жылдан бастап 4 миллион қазақстандықтың зейнетақысы мен жәрдемақылары өседі. Бұл туралы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді деп хабарлайды BNews.kz. Зейнетақыны біз 9% көтеріп жатырмыз, инфляциядан 2% жоғары. Қалған барлық жәрдемақылардың барлығын инфляцияның үстінде көтерейін деп жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, 1 қаңтардан бастап мүгедектерге берілетін жәрдемақыны 25%, еңбекақылар да көтерілейін деп жатыр. Жалпы тек әлеуметтік салаға 2015 жылы 1,8 миллиард теңге қаралып отыр. Елбасы өз мәлімдемелерінде айтты, төлемдердің барлығы сақталады, қандай да экономикалық жағдайлар болғанына қарамастан. Сондықтан да жәрдемақы зейнетақы алушыларымызға біз өз уақытында 1 қаңтардан төлейміз деп отырмыз. Бүгін 4 миллион адам үшін барлығын қайта есептеп даярлап отырмыз, деді Тамара Дүйсенова. Келер жылдан бастап қоғамдық орындарда шылым шегуге мүлде тыйым салынбақ. Қазақстанда жылына өкпе қабынуына және түрлі аурулардан 25 мың адам көз жұмады екен. Темекі түтінінен азат Қазақстан қоғамдық коалициясының мүшелері темекіге тыйым салу арқылы осыншама адамды құтқарып қаламыз дейді. Ал шағын және бизнес өкілдері шылымды шектесек табысымыздың 30%-ынан қағыламыз деп отыр, деп жазады бақ.кз порталы. 2015 жылы мәжіліс мақұлдаса халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске көпшілік орындарда арнайы жабдықталған темекі шегу бөлмелерін жаппай жабу туралы өзгерту енгізілмек. Жалпы еліміздегі ересек адамдардың 30% темекіге тәуелді. Құрап сыртындағы құбыжық суреттер мен әлеуметтік роликтер шылымқорлар қатарын азайтуға дәрменсіз. Дәл қазір аңсары ауып темекі шеккісі келіп тұрған адамды 10 жылдан кейін қатерлі ісік ауруына шалдығу мүмкіндігін ескертпеде тоқталта алмайды, дейді мамандар. Бір Алматы қаласында шылымқорларды емдейтін 20 реабилитациялық орталық бар екен. Жамбыл облысында туризм саласында 100-ден астам кәсіпорын жұмыс жасайды. 2013 жылы туристік фирмалар қызмет көрсету көлемін 65.6% ұлғайтты. Облысқа 85 мыңнан астам турист келді, деді көне Тараз ескерткіштері мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейінің директоры Тәкен Молдақынов. Бұл жөнінде бақ.кз порталы жазды. Жуалы ауданы табиғатымен тамсандырады. Көне Ақсу жабағылы қорығын көремдеушілер де аз емес. Ол орталық Азияда алғашқы болып ЮНЕСКО биосфералық қорығы мәртебесіне иеленді. Берік қара шатқалы ресми қызғалдақтар отаны деп мойындалған. Осы жерден олар Голландияға жеткізілген. Шу ауданы Жайсан ғибадатханасы мемориалдық кешенімен танымалы. Мерке ауданында Мерке тауларында 60 метрлік үңгір орналасқан. Санықтас үстірті бар. Байзақ ауданында Сикарғатулы Ақыртас ескерткіші бар. Бетпақтала әсем табиғатымен көздің жауын алатын ерекше орындардың бірі.